Хабарымызды жалғастырамыз. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы Серікбай Қажы Ораз бастаған делегация Ресей Федерациясына ресми сапармен барды. Онда еліміздің бас мүфтие өзінің әріптесі, яғни көрші ел мұсылмандары діни басқармасының төрағасы Равиль Гайнуддинмен кездесті. Басқосу барысында рухани, мәдени һәм діни саладағы әріптестік жайы сөз болды. Діни басқармалар арасындағы байланыстың уақыт өткен сайын беки түскені де тілге тиек етілді. Сондай-ақ біздің елдің бастамасымен наурыз айында өткен Еуразия мұсылман ғұламаларының форумы жайлы әңгіме қозғалды. Бұл халықаралық шара аймақтағы дін қайраткерлерін ортақ мақсатқа үндеттеді Серікбай Қажы Ораз. Сонымен қатар тараптар игі істерді бірлесіп атқаруға, діни радикализм мен экстремизмнің алдын алуға және бұл саладағы күрделі мәселелерге қатысты ортақ ой пікірде болуға уағдаласты. Ресми кездесуден кейін Серікбай Қажы Ораз Ресейдің ең үлкен мешітінде Рамазан айының қадыр қасиеті мен мұсылман үмбетінің бірлігі жайлы уағыз айтты. Көрші елдер арасындағы бірлік пен ынтымақтың және бар ғылыми, мәдени және рухани саладағы ынтымақтастықты онан ары нығайту мақсатындағы жұмыстарды пысықтау болып отыр.